Түркістан қаласында Амина клиникасында ақсақалдар алқасының қатысуымен және қала тұрғындарына арнап ас берілді. Мақсаты үлкен ата-аналарымыздан бата алу, сондай-ақ клиника мен медициналық құрал-жабдықтармен таныстыру. Клиниканың ашылғанына 3 жыл болып қалды. Осы клиникада біз халыққа қолжетімді медициналық көмек көрсету мақсатында ашылған. Бұл жерде онкологиялық науқастарға көмек көрсетіледі және күндізгі стационар. Онкологиялық науқастардың күндізгі стационары бар, ол жерде жатып, химиялық терапия қабылдауға болады. Сосын круглосуточный стационар бар, күндіз-түні жатып емделетін халық. Ол жерде барлығы тегін операциялар жасалынады, ол жерде жоғарғы тәжірибелі дәрігерлер, медицина ғылымының кандидаты, медицина ғылымының профессоры кісілер бар, Арипжанов Дәурен Тұрсынқұлович қызмет жасайды бізде, ол кісі жоғары технологиялық операциялар жасайды. Ангиографиялық аппаратта, химиоэмболизациялық аппаратта операциялар жасалынады. Сосын Рахия Саятовна деген дәрігеріміз бар, ол жоғары тәжірибелі химиотерапевт дәрігер. Сол онкологиялықтан, отадан алдыңғы химиотерапиялық ембік шаралар жүргізіледі. Сосын операциядан кейінгі химиотерапиялық шаралар жүргізеді. Бізде осында жатып, медициналық көмекті сол портал арқылы жатып емделуге болады. Сосын бізде поликлиникамыз бар, астында бірінші этажымыз, бірінші қабатта тегін бізде тіркеуде тұрған халыққа жаңағы қант диабетімен ауыратын науқастарға, қан қысымы жоғары науқастарға, асқазан ауыратын науқастарға, сосын балдарға арналған өкіметтен берілетін тегін дәрмектермен қамтамасыз етіледі. Бізге учетқа тұрса, бізде осы жерде дәрігерлер учетқа алады, учеттарды алып, соларды емдеу, сауықтыру жұмыстарымен айналысады. Сосын рентген аппараттарымыз бар, УЗИ аппарат бар, лабораториямыз бар, барлық аппараттарымызды жаңадан алып жатырмыз біз. Жақсы, жоғары тәжірибелі дәрігерлер келіп қызмет жасап жатыр бізден, Шымкенттен, Алматыдан. Сосын жоғары тәжірибелі дәрігер, медицина ғылымдарының кандидаты Нұржан Талғатбекович деген дәрігер хирург, сол кісі қызмет жасайды. Ол гинекологиялық операциялар және жалпы операциялар жасайды. Сосын бізде көз дәрігері бар, Майра Еркінқызы деген, ол кісі де жоғары тәжірибелі дәрігер, медицина ғылымының кандидаты ол кісі де. Ол кісі де осы жерде көзге портал арқылы тегін операциялар және косметикалық операциялар жасалынады. Ол ақылы түрде косметикалық операциялар, ал тегін ол кісі де учетқа алып, тегін дәрмектері бар берілетін біздің осы клиникаға тіркелген науқастарға. Сосын физиотерапия кабинетіміз бар, невролог, травматолог және хирург дәрігерлер, детский хирург дәрігеріміз қызмет жасайды, кардиолог дәрігеріміз қызмет жасайды. Барлық дәрігерлер жоғары тәжірибелі дәрігерлер. Медицина Амина клиникасына келіп, денсаулықтарыңызды түгел жақсылап емдеп, бізде сол өкіметтік емханалар сияқты, өкіметтік ауруханалар сияқты бізде тіркеліп, бізге болмаса соисполнение дейді ғой, басқа да мекемелерден жолдама алып келіп, біздің осы жоғары тәжірибелі дәрігерлердің көмегіне жүгіне аласыздар. Рахмет.